Карантиндік шаралардың күшеюі немесе әлсіреуі қоғамның тәртібі мен жүріс-тұрысына тікелей байланысты деп атап өтті Бағдат Қожахметов. Денсаулық сақтау министрлігі күзде карантин тағы қатаңдауы мүмкін бе деген сұраққа жауап берді. Қазір денсаулық сақтау министрлігі мен үкімет бәрі бірде жағымсыз болжамдарға сүйеніп отыр. Болжам ұзақ мерзімді және қысқа мерзімді болады. Ұзақ мерзімді болжамның кемшілігі көп. Сондықтан да министрлік қысқа мерзімді апталық 15 күндік немесе 10 күндік болжамдарға сүйенеді деді Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахметов онлайн брифингте. Ол карантиннің жеңілдеуі немесе күшейтілуі адамдардың жауапкершілігі мен тәртібіне байланысты екенін атап өтті. Карантиндік шаралардың қандай болатыны, күшеюі немесе әлсіреуі біздің қоғамның тәртібі мен жүріс-тұрысына тікелей байланысты екенін ерекше атап өткім келеді. Біз санитар дәрігерлердің барлық талаптарын бұлжытпай орындауымыз керек. Ең алдымен маска тағып, арақашықтықты сақтаған жөн. Карантиннің қатаңдалуы немесе мүлде алынып тасталуы сіз бен біздің жауапкершілігімізге байланысты, деді министрлік өкілі. Сонымен қатар брифинг барысында журналистер Қожахметовтен балабақшалардың 2 аптадан кейін жабылатын туралы ақпараттың рас өтірігін сұрады. 2 аптадан кейін балабақшалар жабылады деген ақпаратқа қатысты ешқандай да шешім жоқ. Құдайға шүкір, науқастардың саны азайып жатыр, деді ол. Ол коронавирустың жаңа толқыны жыл сайынғы маусымдық тұмаумен тұспа-тұс келуі мүмкін деген қауіп барын жасырмады. Сол себепті денсаулық сақтау министрлігі тұмауға қарсы вакциналауды биыл 15 қыркүйекте әдеттегіден 2 аптаға ерте бастайды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.